Венесуэламен Колумбия билігі екі ел арасындағы шекараны ашуға ниетті. Осы мақсатта қос тараптың сыртқы істер министрлері Венесуэла астанасында кездесіп, келісімнің алғашқы қадамдарын жасады. Дегенмен әлі бақылау бекеттеріндегі қауіпсіздік мәселесі толықтай шешімін таппаған. Сондықтан министрлер келіссөздердің кезең-кезеңімен іске асатынын мәлімдеді. Еске сала кетейік, екі ел арасындағы шекара өткен жылы контрабандалық топтарды тоқтату мақсатында Венесуэла президенті Николас Мадуроның бұйрығымен жабылған болатын. Дегенмен биыл елдегі дағдарысқа байланысты ресми Каракас Колумбиямен шекараны бірнеше рет ашты. Сол арқылы тұрғындар елде тапшы азық-түлік пен тұрмысқа қажетті заттарын Колумбиядан тасыған. Айта кетейік, Венесуэланың экономикалық дағдарысқа тап болуына әлемдік нарықтағы қара алтын құнының күрт төмендеуі әсер еткен.